Қарағандыда нөсер жаңбыр салдарынан мектептегі спорт залдың шатыры опырылып түсті. Оқыс оқиға кезінде ешкім зардап шекпеді. Енді мұнда ведомствоаралық комиссия тергеу жұмыстарын жүргізбек. Толығырақ келесі бейнематериалда. ЖБИ ауданындағы нөмірі 50-ші мектеп спорт залының бүгінгі көрінісі осындай. Қоршалған аумаққа кіру мүмкін емес. Төбесі опырылып, енді аспан анық көрініп тұр. Нақтылап өтсек, 8-ші шілде күні кешкі 9-дан аса орта мектептің шатыры ортасына түскен. Спорт залдың ішінде тақталар мен бағандар құлауы орын алды. Құлаудың күшті болғаны соншалық, көрші үйлердегі адамдар да болған жағдайды бірден сезген. Была только охрана. Оқиға болған кезде мектепте тек күзетші ғана болды. Ол дереу бізге төтенше жағдай орын алғанын айтып хабарласты. Мектеп директорымен бірге келіп, спорт залдың ішін көріп, жағамызды ұстадық. Осы уақытқа дейін бұл жерде жұмысшылар жұмсақ шатырды жөндеу жұмыстарымен айналысқан. Олар өз жұмыстарын аяқтап, мектеп аумағынан кете бергенде шатыр опырылып түскен. Абырой болғанда ешкім зардап шекпеді. Марина Фальковская басшылықтың бұйрығымен спортзалға кіру есігін мөрлеп жабуға мәжбүр болған. Оның айтуынша шатырдан су ағып, оқу ордасында жөндеу жұмыстары қажет болған. 60 жылдық тарихы бар мектепте бұлай болуын ешкім күтпеген. Үш қабатты мектептің спортзалы негізгі ғимаратпен біріктірілген бір деңгейлі қосымша ретінде салынған. Жұмсақ шатырды жөндеуге мердігерлер тендер арқылы анықталып жұмыс жүргізіпті. Мердігер ұйым мемлекеттік сатып алу бойынша тендерді ұтып алып, жұмыстармен айналысты. Олар қазірдің өзінде жұмыстарды аяқтап қалған болатын. Артынша осы жағдай орын алды. Қалалық білім бөлімінің басшысы төтенше жағдайдан кейін бірден қала әкімімен бірге жергілікті жерге келгенін айтады. Онда білім басқармасының басшылары мен төтенше жағдайлар басқармасының өкілдері болды. Таңертең олар облыс әкімімен кездесіп, өңір басшысы тексеру жұмыстарын жүргізу үшін ведомство аралық комиссия құруды тапсырды. Комиссия бұл жайттың нақты себептерін анықтамақ. Мердігер ұйым акт залының үстіндегі жабынды алып, бетонмен 5 сантиметрлік түзетіп қойып шықты. Ал спорт залдың үстіндегі жабынды тек алып, енді бетонмен жабын жабу үшін қажетті материалдарын спорт залдың үстіне көтеріп, ертеңінде бастаймыз деп кетіп қалғанда, кешкі 9 жарымда спорт залдың төбесіндегі ортаңғы балка құлап, спорт залдың төбесі ортасына түскен. Қазіргі кезде техникалық сынама жүріп жатыр. Техникалық сынаманың қорытындысы айтады, не себепті бұл төбенің құлағанын. Техникалық сынаманың қорытындысы шыққанша біз ешқандай комментарий айта алмаймыз, не үшін болғанын. Қазір білім бөлімінде шатырды күрделі жөндеуге сметалық құжаттар дайындалуда. 1 қыркүйекке дейін оны қалпына келтіруі екіталай. Оқу жылы басталғаннан кейін бұл мектепте оқыту ісінің қалай болары уақыт еншісінде. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.